Тіл тазалығы, мемлекеттік тілде ойды жеткізе білу туған елдің тарихынан құралақан болмау. Үңірде мемлекетті қызметшілер арасында байқау өтті. Оңай емес сынға куә болған тілшіміз толықтырады. Дүбірлі доданы облыстық тілдерді дамыту басқармасы ұйымдастырған. Байқауға түрлі сала мамандары қатысып, мемлекеттік тілді меңгеру деңгейі бойынша сынасты. Командалардың саны 5-еу. Топ жарған өңірлік команда еліміздің үздік мемлекеттік қызметшілерімен сынға түсу мүмкіндігіне ие болады. Мемлекеттік тіл мемлекеттік қызметті атты облыстық байқау негізі республикалық деңгейде биыл бірінші рет өткізіліп отыр. Бұның алдында облыстық деңгейде өтетін ең бірінші қойылатын талап барлық топқа қатысатын біздің сайыскерлер мемлекеттік қызметшілер болу керек. Өйткені бүгінгі байқау мемлекеттік қызметші күніне арналып отыр. Негізгі мақсат мемлекеттік органдарда мемлекеттік тілдің рөлін арттыру. Бәйге 4 кезеңнен тұрды. Топты таныстыру сайысынан бөлек қатысушылар ел төңірегінде орналасқан танымал жер су атауларын сипаттау, қанатты сөздердің жалғасын табу және музыкалық нөмір немесе театралды қойылым қоюдан сайысты. Қатты полицей болып шаралғанбыз. Ұлы дала бесігінен нәр алғанбыз. Ішкі істер қызметінен келіп тұрған 15-ші өңір. Қатысушы командалардың бірі 15-ші өңір деп аталады. Топ қалалық ішкі істер департаментінің қызметкерлерінен жасақталған. Полицейлер бұл сайысқа алғаш рет қатысып отыр. Топ басшысы Нұрбай Сәбитов команда жеңісіне сенеді. Сайысқа біздің ішкі істер департаменті өздерінің командасын үкілеп әкеліп отыр. Басты үмітіміз жеңіс, жеңіске жету үшін барша тырысамыз. 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар атанған топты анықтау барысында қатысушылардың тіл байлығы, тазалығы, берілген жауаптардың толықтығы және сөйлеу мәнері ескерілді. Нәтижесінде қалалық ішкі істер департаментінің 15-ші өңір командасы жеңімпаз атанып, бәйгенің республикалық кезеңіне жолдама алды. Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің экономика басқармасы қызметкерлерінен құралған топ 2-ші орынды иеленсе, үздік үштікті 20-32 әскери бөлімінің намысын қорғаған Алтын қырандар командасы тұйықтады. Жеңімпаздарға дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.